құрметті Нұрлан Серікұлы. 2021 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігі мен Француз даму агенттігі өзара ынтымақтастыққа қатысты меморандумға қол қойған болатын. Келісімге сәйкес өзара іс-қимылдың негізгі мақсаты басқалармен қатар Еуропалық одақ тарапынан гранттық қаржыландыру жағы қарастырылған еді. Осыған байланысты мынандай сұрақ. Өткен кезеңде Қазақстан гранттық қаржыландыру алды ма? Алса қанша қаражат берілді? Және меморандум шеңберінде нақты қандай жобалар іске асырылды? Рахмет. Рахмет. Грант, әрине, грант енді ешқандай пайыздық мөлшерлемесі жоқ қой. Сондықтан ондай гранттар техникалық көмек дейміз, басқаша айтқанда. Ондай әрине біз қарастырамыз. Қазіргі таңда осы Француз даму агенттігі бойынша, біздің ақпаратымыз бойынша денсаулық сақтау саласында гранттар бөлуді, миллион евроға дейін гранттар бөлу көзделген. Сонымен қатар Балқаш көлінің экологиялық мәселелері бойынша да 1,3 миллион евро грант бөлуге дайын. Сонымен қатар олар Арал бассейнінің экологиялық жағдайына байланысты да арналған зерттеулерге грант бөлуге 2 миллион астам евро грант бөлуге дайын. Сондықтан бұл тиімді деп ойлаймын. Әрине біз пысықтайтын боламыз бұл гранттарды.